Еліміздегі эпидемиологиялық ахвал күннен күнге ушығып барады. Өткен тәуліктің өзінде Қазақстанда 10418 адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Індеттің өршуіне байланысты Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларымен 8 облыс қызыл аймаққа кірді. Соған сәйкес кей өңірлерде жаңа қаулы қабылданып, карантиндік шектеулер күшейтіліп жатыр. Ал қайта-қайта ушыққан індетпен елдегі ахвалға байланысты енгізілген төтенше жағдайдан әбден шығынға батқан кәсіпкерлер ендігі күніміз не болады деп алаңдап отыр. Санэпидемиолог мамандардың соңғы алған сынамаларының 8-нен омикрон штамы анықталған, оның 7-у Алматы қаласынан шыққан. Сондай-ақ соңғы тәулікте Алматыда 1000-нан аса тұрғын қауіпті індетке шалдыққан, олардың 71% дельта штамын жұқтырғандар. Соған байланысты бүгін қаланың бас санитар дәрігері жаңа қаулы қабылдады. Жаңадан енгізілген карантиндік шектеулерге байланысты мегаполисте ойын-сауық орындары, театр, түнгі клуб, концерт залдарының қызметіне түбегейлі тыйым салынды. Қоғамдық тамақтану орындарына келушілер саны шектеліп, бір үстелге 4 адамнан артық отыруға рұқсат жоқ. Мұндай талап кәсіпкерлер тағы да тығырыққа тіреді. Әсіресе індет басталғалы шектеулерден арылмай келеміз деген қоғамдық тамақтану орындарының қожайындары табыстан қағылғандарын айтады. Пандемия одан қалды жаппай тәртіздік кезінде жарияланған төтенше жағдай кәсібімізді құрдымға кетіретін болды деп қапалы. Бүлікшілер біраз кәсіпкердің сандарын қиратты, тонады, өртеп кетті, естіп жатырмын. Шығынға шашетептен батып жатырмыз. Төтенше жағдай деп жұмысты істей алмадық. Енді міне жаңа қаулы шығып, келушілер санын шектеп жатыр. Бізді әбден тығырыққа тіреп қойды. Күйзеліске түсіп кеттік қазір. Жаңа қаулыға сәйкес спорттық сауықтыру орындарына моншаларға ашық қосымшасының жасыл түсі арқылы ғана кіруге болады. Сонымен қоса мемлекеттік мекемелер мен ұлттық компаниялар, кәсіпорындардың әкімшілік қызметкерлерінің 70% қашықтан жұмыс істейді. Омикрон штамы аса қауіпті. Вирустың бұлтыры адамдардың бұрыннан келе жатқан ауруын асқындырып жібереді. Алматыда омикрон анықталған 7 адамның жас шамалары әртүрлі. 2 азамат шетелден келген, қалғаны жергілікті тұрғындар. Қауіпті індет еліміздің барлық өңірінде бірдей өршіп барады. Соңғы тәулікте 10000-нан аса тұрғынның коронавирус инфекциясы анықталған. Мегаполистерден бөлек 8 өңір қызыл аймаққа енгізілді. Осыған орай бірнеше облыста жаңа қаулылар шығарылып, карантиндік шектеулер күшейтіліп жатыр. Бірқатар өңірде оқушылар да үйлерінен оқитын болады. Ал мамандар коронавирустың қатты толқыны наурыз айында болады деп болжап отыр. Абай Нұржан, Рахымжан Сқақов, Информ бюро. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.